Өңірде заң және тәртіп атты жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері екі күн ішінде 12 қылмысты ашып, екі қару тәркіледі. Тәртіп сақшылары кешкі уақытта жастар жиналатын ойын-сауық орындарын аралауда. Тәртіп сақшыларын жұмылдыратын жедел алдын алу шарасы қылмысқа қарсы күресті күшейту мақсатында өткізіледі. Жедел уәкілдер түнгі уақытта қалада жастар жиналатын орындарды аралады. Екі күнде 12 қылмыс бойынша күдіктілер ұсталды. Іздеуде жүрген қылмыскерлер құрықталды. Ауылдық жерлерде тіркеуде жоқ, екі қару тәркіленді. Басқа да құқық бұзушылық фактілер анықталып отыр. Пресечено свыше 1396. 1396-тан астам әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесілді. Ұсақ бұзақылық жасаған 141 адам, қоғамдық орындарда спирттік ішімдіктер ішкен 166 адам жауапкершілікке тартылды. Ата-ана міндетін дұрыс атқармағаны үшін 16 ата-ана жауапкершілік жүктеді. Заң бойынша жазаланды. Іс-шараға полиция қызметкерлерімен бірге Аманат партиясының үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері қатысты. Қылмысқа қарсы күреске қоғам өкілдері, еріктілерде атсалысты. Осы полиция департаментімен бірге біздің жастар ұйымының белсенді ерікті жастары да бұл шараларға қатысып жатыр. Осымен бірнеше рейдтерге шықтық, бірнеше жағдайларды өз көзімізбен көрдік. Әрине, қазір енді қоғамда тәртіптің, тыныштықтың орындауы аса маңызды деп санаймыз. Осы орайда біз күш біріктіре, бірлесе отырып, осы жүйелі жұмыстарды жүзеге асыратын боламыз. Сондай-ақ полицейлер жол ережелерін қасақана бұзған жүргізушілерді анықтауды. Мас күйінде көлік басқарғаны үшін 8 көлік жүргізушісі жауапқа тартылды. Полицейский также осуществляет работу с водителем. Полицейлер жол қозғалысы ережелерін қасақана бұзған жүргізушілерді ұстады. Мас күйінде көлік басқарғаны үшін 8 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Аймақта 69 адам, оның ішінде 5 бала көлік дөңгелегінен мерт болғанын ұмытпайық. Департамент қызметкерлері облыста заңдылық пен құқықтық тәртіпті нығайту бағытындағы жұмыстарды жалғастыруда. Нұргүл Садықова, Талшын Шәкіртхан, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.